Болгария премьер-министра Бойко Борисов парламенте отставкаға кету туралы ресми өтініш берді. Бұған оның партиясының атынан қатысқан үміткер Цецка Цацевичтің президент сайлауында жеңіліп қалу себеп. Премьер жолдаған хатта үкімет жаңа министрлер кабинеті жасақталғанға дейін жұмыс істей беретін айтылған. Сарапшылар енді Болгарияда мерзімнен бұрын парламент сайлауы өтуі мүмкін деп отыр. Айта кетейік, 13 қарашада өткен президент сайлауы екінші кезеңінің қорытындысы бойынша социалистер партиясының үміткері Румен Радев 59% дауыс жинап жеңіске жеткен еді. Ал билік басындағы азаматтар Болгарияның Европалық даму үшін партиясының өкілі Цецка Цацеева дауыстың 36% ие болған болатын.